Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз. Эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге 14-ші маусымға арналған қаламыздағы мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Асқазан ішек жолдарын тексеруге қорқып жүрсіз бе? Ондай болса сізге Сенім клиникасы мұндай тексерісті наркоз арқылы өтуді ұсынады. Клиникада тексерістен өткен дәрі-дәрмектер қызметтен соң демалатын арнайы бөлме бар. Барлық қызметті тәжірибелі дәрігерлер көрсетеді. Жұмыспен қамту орталығы кезекті бос қызмет орындарының жәрменкесіне шақырады. Өтетін орны жұмыспен қамту орталығы ғимаратында күні 15 маусым уақыты 10:00-ден 13:00-ге дейін. 1978 жылы құрылған Алия би ансамблі биыл 40 жылдығын тойлайды. Соған арнап ұжым гала-концертін ұйымдастыруда. Тегін өтетін өнер кеші 15 маусымда сағат 20:00-де басталады. Қаламыздың тұрғындарын және қонақтарын 15-нен 16 маусым аралығында Астана қаласының 20 жылдығы. Рухани жаңғыру бағдарламасына орай жерлесіміз көптеген белгілі әндердің авторы, композитор, құрмет орденінің иегері Бейбіт Оралының әндерін орындаушыларды халықаралық «Елім менің» ән байқауына шақырады. Өтетін орны өнер орталығы кіру тегін. Байқауға Болгария, Ресей, Украина, Қырғызстан және тағы басқа елдердің азаматтары қатысады. Ақтөбе облысының сыртқы байланыстар және туризм басқармасы облысының туристік әлеуетін насихаттау мақсатында облыстық визит Ақтөбе туристік видео байқауын жариялайды. Бейнероликте облыстың негізгі танымал объектілері, демалыс орындары мен ойын-сауық кешендері көрсетілуі қажет. Бейнеролик креативті және тартымды болуы тиіс. Байқаудың ережесі мен визит ақтөбе.кз сайтында таныса аласыз. Өтініш қабылдау мерзімі 2018 жылдың 10 мамыры мен 10 тамызы аралығында қабылданады. Назарларыңызға 15 маусымға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күнді 25, түнде 14 градусқа дейін жылиды. Күн бұлтты. Алғадасына бағанасы күнді 29 градусқа дейін жылиды, түнде 13 градус көрсетеді. Күн бұлтты. Хромтау ауданында ауа райы күнді 27, түнде сынап бағанасы 13 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Бадамшада сынап бағанасы күнді 26, түнде 13 градусқа дейін көтеріледі. Аздап күн бұлтты. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күнді 32 градус көрсетсе, түнде 16 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауру. Егерде сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеуле Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болар. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Көріскенше күн жақсы. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.